Күннің күрт жылынуы сәуірдің екінші 10 күндігінде күтілуде. Бұл қазгидромет мамандардың болжамы. Қазір нағыз көктемге келгенде қызыл судың астында қалмас үшін жергілікті әкімдік пен құтқарушылар қызу жұмысқа кіріскен. Петропавл қаласында 240 жер үйді су басу қаупі бар. Бұл баспаналардың дені жер деңгейінен төмен орналасқан. Қазір коммуналдық қызмет күн-түндемей көшелерден ақ ұлпаны шығарып жатыр. Тағы арықтарды тазартуда басталып кетті. Шаруа ағымдағы айдың соңына дейін жүргізілмек. Ал Заречный кентінде 1 километр 200 метр болатын топырақ үйіндісі жасалған. Мамандар тағы қажетті инертті материалдармен балшыға келуде. Тасқынның алдын алудан бөлек тұрғындарды ақпараттандыру шаралары ұйымдастырылған. Алдағы уақытта Заречный кентінде 18 миллион теңгеге хабарландыру жүйесін орнату көзделіп отыр. В районе города Петропавловска составляет от 60 до 80 сантиметров. Бүгінде Петропавл аумағындағы жер 60-80 сантиметр шамасында қатып тұр. Ал қардың биіктігі 50 сантиметрді құрайды. Бұл былтырғы және 2017 жылға көрсеткіштен бір шама асып түсті. Ағылпа ерігенде Сергеев су қоймасының толуы нормадан 2 есеге көп болады деп күтілуде. Яғни 2 миллиард 510 миллион текше метр су жиналмақ. Дегенмен барлығы ойдағыдай өтуі мүмкін. Мәселен, өткен жылы Айыртау мен Ғабит Мүсіреп аудандарында қар көлемі тым көп болды. Бірақ ауа райына байланысты Ағылпа күнде еріп, түнде қататын. Осылайша тасқын қаупі сейілді.